Қайырлы күн достар, бүгін сіздерге венский вафлидің рецептісін ұсынатын боламын. Каналыма тіркеліп, лайк басып, мені қолдауды ұмытпаңыздар. Әрі жұмсақ, әрі өте нәзік, дәмді болып шығатын вафлиміз. Қамырын жасау үшін керекті заттарымыз: қант, жұмыртқа, магазиннің қаймағы және ұн керек болады, және қопсытқыш. Ең бірінші ыдысымызға жұмыртқамызды саламыз. Жұмыртқаның үстіне қантымызды саламыз. Оны жақсылап венчикпен араластырамыз. Осы массамыздың үстіне ерітілген сары майымызды құямыз. Енді дүкеннің 20% қаймағын қолданамыз. Қаймақты салып, венчикпен жақсылап араластырамыз. Немесе йогуртта қолдануға болады. Електегі ұнымызға 1,5 қасық қопсытқыш салып, сол електің ішінде араластырып аламыз. Одан кейін електен өткізу арқылы жұмыртқалы массамызға қосып, жаймен араластырып отырамыз. Біз барлығын араластырып болдық. Енді бізде қатты қою емес, сұйық емес, осындай қамыр шығуы тиіс. Бірінші вафлинцамызды жақсылап қыздырып алып, соған өзіміздің массамызды қасықтап салатын боламыз. Мөлшермен 4-5 қасық. Вафлиміздің пісуіне шамамен 5-10 минут аралығында уақыт кетеді. Бұл сіздің вафлинцаңыздың қызуына да байланысты. Осы мен ұсынған рецептпен пісіріп көруге кеңес беремін. Бір жасағаннан шығады. Өте үлпілдек әрі дәмді. Менің каналымда болып, мені қолдағандарыңызға рахмет. Сіздермен болған Камшат.